Семейге қарасты Птичник кенті жарықтандырылды. Бұл қаланы жарықтандыруды жаңғырту жобасы аясында жүзеге асырылды. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов кентте болып тұрғындармен кездесті. Бақытжан Баяхметов Птичник кентінің тұрғындарымен кездесті. Тұрғындар көптен бері шешімін таппай келе жатқан мәселелерін шаһар басшысына жеткізді. Оның ішінде жол, қоғамдық көлік және тазалық мәселелері бар. Жылдар бойы жөндеу көрмеген көше жолдары биыл жасалды. Жоба көше жағы, пешеход жағы тазалық. Абылай ауылымыз көркейіп, тамаша болып келе жатыр енді. Сол пешеходный переход енді автобустың жағдайы жөнделеді деп ойлаймын мен. Автобустың жағдайы қазір өзгерістер болып жатыр енді. Ол жөнделетін шығар енді. Сол мәселе. Басқа ешқандай ойнайтын жерлер жоқ. Сол жерге бір балаларға деген бір кішкене не құрып берсеңіз алаңша. Менің сұрағым сол. Әйтпесе рахмет, мына сізге тартып жатсыздар бүгін бербастар, жол салып жатсыздар, от те көрмеген нәрсеміз бұл түгелі. Алла разы болсын, істеріңізге сәттілік тілеймін. Қала әкімін тұрғындар түрлі мәселелерден хабардар етті. Бірі қорасында тұрған малының жоғалғанын айтса, енді бірі балалар ойнайтын алаңның жоқтығын алға тартты. Шаһар басшысы әр тұрғынның мәселесін тыңдап, тиісінше көмек көрсетілетінін жеткізді. Көшені біз енді бірінші бер жағын жасап алайық дедік, енді ол да бір бақылауда болар. Оны енді қазір мен осы уақытта сепсем деп айтпаймын, бірақ қарайтын боламыз. Ал енді ойын алаңы бойынша біз енді ойын алаңына байланысты. Сендер биылғы жылы осы жаққа кіргізіңдер ме ойын алаңы? Бар ғой, иә? Березовский. Березовскийда бюджетіне бір ойын алаңы жоспарланған. Бірақ мына кісілердің айтып отырған мына жерде бір не бар дейді, алаң бар дейді. Ол жасалынады келесі жылы. Айта кетерлігі, қаланы жарықтандыруды жаңғырту жобасы аясында аталған кент көшелеріне бағандар орнатылған болатын. Бүгінде олар іске қосылды. Жиын соңында шаһар басшысы тұрғындарды алаңдатқан мәселелердің назардан тыс қалмайтынын айтты. Алайда кейбір ұсыныстардың орындалуы үшін белгілі уақыт қажет екендігін ескертті. Рүстем Қайратұлы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.